Namazımı tağınızı kırdın gelin kavar gerleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Осы сыкырды айдын толуна байланысты буындарга дем түстү. Әсіресе қол буындарына. Бұл бір жағынан қол екіс деген істерден жауап түсетін кезең деген ақпарат келді. Сосын енді осы күні Ясин сүресін оқығандардың жүрегі тазарады екен. Сегіз ерме бір терменің ықпалы артса да сабырлықты жоғалтпау керек. Сосын атадан ондай ақпарат түсті. 9 және 63 екеуі бір деген сөз келді. Бір жағынан бұның ятинға да қатысы бар ма? Осындай ақпарат түсті. 9 және 63 екеуі бір болады. Қарасам, бұл қазіргі мына бірлік санау жүйесі деген бар. Біздің қазір есептік жүйеде осыны көп пайдаланбайды. 63 деген саны 63 болса, 9 болады. Осындай бірлік жүйе. Барлықтарының өз бірлік жүйе мен екілік жүйе деген сондай жүйе бар. Осыны мен бар олардың неде есептік жүйеде, бірақ оны көп пайдаланбайды. Соны пайдалану керек. Қазір Құрандағыны тұрам, бәрі ғасаны сүрелердің өзіндегі мен бар бірлік жүйе мен өлшенен көріп. Мысалы ол 47 сан Мұхаммед деген, оны екілік жүйеге ауыстырғанда бәрі 11 шығады, 11 болғанда 2 аяқ дегенді көрінгі ол астал тұр. Екі түрлі сан шығып тұр, 47-нің өзінен. 4-ке 7-нің өзінен 11, яғни Мұхаммед пайғамбар 11 санымен байланысты. Енді оны бірді-бірге қоссаң тағы 2 шығады. А 2 деген не ол? Толық Бақара сүресі. 2 деген не ол? Енді 2 санында үлкен бір не бар. А, Ханифа. Кеңістікте жайылған қос алақан болды адамның алақаны. Бірақ та ол бір адамның бір қолы бір ағашқа айналды. Сонда екі ағаш болып көбейіп үстіне бүйтіп шыға берді, шығарып қайтадан айланып тұрды бүйтіп. Сондай бір ағаш. Ағаш болып, ағаш дегенді біз ол не ағаш емес, ол сендерді жасылдан ағаш шығатын оттарын жағасындар дегенде біз соны Құранда деген де ол сендерге жасылдан ағаш жарады деген ағашты көрдің бе отын қыласың деп сөйтіп тәпсірлеген ғой арабтың несімен. Ауыл деген жасыл қуат біздің төртінші өзгерісімізге байланысты жалпы айналып келгенде қызыл күн мына көп көппен аспан көп сары кіші өріс ғылым осы үш түрден барып тоғыз түрленуден кейін жасыл түс болады. Мұхаммед пайғамбарымыз жасыл түсін. Енді жасыл түс деген не? Ол жасыл түс барлық өмірдің бастауы. Ана сонда көктемде сол жасыл бас пайда болады. Қазақта айтады ғой малды. Жаңағы оттап келді дейді да. Қаш оттап келді, жайылып келген деген оттап келді деген бар ғой. Естідіңдер ме сондай? Барсаңдар. Иә, сол сол оттап келді деген ана жасыл шөп дегенде сонда отты жейді. Көрдің ба, отты сонда неге Алла тағала сонда отты меңгерсін жасыл. Жасыл арқылы от меңгереді. Оттық дейді. Оттық дейді, оттап келді ол осы сөздің өзінде мән бір. Жазық жер екен, жоғары жақтан көріп тұрдым. Ыңғай ағаш діңгектері былай бір былай қойып, бір-біріне қосып, алты бұрышты ол бір қой қора деп солай ойладым. Сондай болды. Алты бұрышты қой бар еді. Сендер дейді Құрандағы малдарыңды қоралаған кезде өргізген кезде алып бар дейді. Осыны шешкен ешқандай тәпсірші жоқ. Мен енді біраз іздендім бұл қалай деп. Сонда осы мынау біздің малдық қуаттарымыз алтыменен қораланады. Соны қазақта бар ғой, бес бересің алты аласың бар деп. Ана алтыменен қораланады. Ол не ол? Оны шәкірматы алтай деген. Алтай. Сонда малды Алтайда қорлайды, Алтай өргізеді, сондай болады. Міне осындай бір соң сендер малдарын қорлағанда өрген кезде зауық бар деген өз біз күнделікті емес, ол енді малдың өзінің бір мәнісі бар. Алтай. Алтай мезгілге не алады. Сондықтан мына Алтай тауы дегеннің өзінде мән бар. Деген ол қазақтың әр сөз тұрған Құран баяғыдан тек осы ашылмай жатыр да. Кітабы ғой, Құранның кітабы қазақта тұр айналып келген. Бисмиллахир рахманир рахим. Асақам қор ерекше мейірімді.
Алланын аты менен баштайын. Биринчи көргөн көрүнүш жасыл түс болду. Жасыл түс. Сол карап отсам жасыл түс. Ер адам жасыл шапан кийип, көккө ара көтөрүлүп барды. Баспалдактын баары ак нурдан болду. Сол эң төбөсүнө жеткен кезде жанагы ер адамга саж неги кийгизди. Таш, я таш сонда тилим алдында тур айта албай калдым, таш кийгизди я бас. Сондой көрүнүш. Сонун экинчи көрүнүштө ай түн айдын нуру жерден суу чыкты, булай көтөрүлүп, көтөрүлүп вулкан сыяктуу. Көтөрүлүп жанагы суу кур китап болуп жайылды, бул китап болуп. Сол ар бир бетинде жазуу болот. Жана көне жазуу деди сураганда. Сол жанагы неткенде булай өкүп жабылган кезде жанагы арптер суу багып отурат да, сондай көрүнүштө. Энди бир гажап энди, адеми да бир сондай көрүнүштө. Содан кийин көргөн көрүнүш кылыч көрсөттү. Кылыч тигинен турду булай кынабы менен бирге. Мына тутайтын жеринде Аллаху акбар, Аллаху акбар деген үч не болду. Содан кийин ла илаха илаллах, ла илаха илаллах деген эки жазуу болду. Содан кийин Айша бибинин туугун көрсөттү. Согон карап турганда сүйтсөм ер адам болду, батыр адам. Жана тууду устап тур. Туудун узундугу энди керемет энди. Узун сондай туу, узун болуп тур, аппак туу. Сондай көрүнүштү. Содан кийин Байконурга неге конат деди? Өзге элдин неси кеп конады. Гарыш кемеси. Гарыш кемеси. Э, сол көктөн кеп конат деди, сон көрсөттү. Өзге элдин башка планетадан барды го шамасы. Жок, ошо өзге элдики. Биз неме? Орус элдин не башка элдики деди. Э, сондай көрүнүштө, сосын Казакстандын несин көрсөттү. Неси жайма шубак аба ырайы. Сондай көрүнүштө. Сонун мына кыйыр шыгыстагы Кытай, Жапон эли, мына солтүстүк, оңтүстүк Кореялерде жаын шашын катты. Сонун арты каргалашат деди. Сондай ушундай акпарат. Энди жаңы мына тажды кийгизип аткан жалпы элимде мына эл башкаруучу тажды эл башкаруучу жоголуп кетти. Бәрі жалаңбас. Жалаңбас болуштун эле бөрү бол бас кеткенден кийин ол мана Иблистин какпанын үстү масондук жүйөнүн өзүнүн негизи сол го. Эми сол Казактан башталат. Сонун бул мына бас кийимден арланбайтын кайта бас кийимди кадыр касиетинден сондой да эл башы болуп күйлөө керек. Таж деген сол эмне? Таж кийүү керек бул. Бунун мына Жүсүпбек Аймауовдун да бирактын баарында айтып кеткен болсун баары. Мына орманда бир патша адасып келди. Кесе мына агач кесип аткан дейдер шығарып тұр жұмысшыға. Сосын сұраған ғой, мен адасып кеттім мен үшін. Мынадан орманнан шығарып жібер дедім. Сонда орман деген дін ғой. Сонда жұмысшы айтты, сен әуелі оңға жүресің, сосын солға жүресің, тағынайсың, үйтіп оңға бұрыс, үйтіп орманнан шығып кетесің деген ғой. Сен мен мұны айтқанымнан жалысып кетемін мен деген да. Мен сен мені орманнан шығар, мен сені сонда патшаны көрсетейін деген да. Мақұл депті онда. Сөйтіп сонда оның алдында сұрайды, сен не істеп жүрсің, мына ағашты қайтесің дегенде. Бір тиынымды мен осыдан төрт теңге табамын, мен осының бір тиынымды төрт тиын табамын, бір тиынымды суға беремін, бір тиынымды қарызыма беремін деп сөйтіп қойған ғой. Сонда осы ана адамның өмірін бәрін солай төртеу түгел болу дегеннің өзі соның не қылды. Соны сыртқа шықса дейді, келді дейді, соны қадамдар көріп о деп бәрі бас киімін шешіп кәдімгі иіліп тұр екен да. Міне сонда сосын айтқан ғой, өзі сен енді жаңа айтып едің ғой маған патшаны көресің, патша қайда депті. Сосын бөліп келген екеуміз ғой, екеуміздің біреуіміз шығар депті деп айттық. Көрдің ба? Екеуміз ғой патша депті да. Қалғандар бас киім шешті ғой деп. Сондықтан қазір мұның бәрі Иблистің ненің алдында, Иблисті патша қылып алдын бас киім шешкендер ғой. Сол кітаппен келу керек. Сосын жаңағы кітапты суды көрсетіп жатқан, мына сұмырай барса су құриды деген қазақтан мақал бар. Сұмырай барса су құриды деп. Сол біздің мынау ел бүліктің саясаты, дін масқаптың, мына масимптің осылардың амалдарымен қазір жоқ Сырдарияда да жайықта су кеуіп қалды, халыққа қорқыныш керек. 8 метр неден құдығында су кетті деп қалып жатыр. Ал бірақ енді осының дұға қайда енді сонда? Қайда біздің қаншама мыңдаған қажыларымыз қайда?
Bizim maskalımız kaydı, hazretlerimiz kaydı, tarikatçılarımız kaydı. Sonumuz korup gitti. Kalkka kazı senin namazından da senin tükkü de verir sen kalkka. Sen okkan sen kalkka kazı o su görüp mineki. Onu Kırgız'dan görüp alır. Mine o ota ata yolunda dur. Kazı bizde dur. Mineki kazı o Tokayev eğer şanı men buna jede bolatın bolsa oylanıp Kazak'ın dastürüne oksat berip zaŋ şartı ne bolsa su oruna gelip mine kitap. Kitapta oruna koyu görüp su oruna gelip doğrusu biz halkka soğan kurbanlık şalıp deyip onu görüp. Nege soğusun? Mamıstauda tağı mına basıda kırlayın deyip tüyülü. Onun için osu mına senderdi sadakadan senderdi ana bayıp berdi halkta abden azgırıp osu mına yeni 10 tüyüsün joğaltı. Onun oruna bir tüyüsün sadakı kurbanlıkka tarıp berse jeldim jesirlerdi. Mal aman garay. Osu mine ki sol el büyüktün, osu kim sayasad? Osu masiyim mekemesinin bizden osu mana mas sönderiğe bizden mas kaptın mine ki kalktı sondayga gelip, jokşılıkka gelip takıgan. Al kabul olsun. Bugün Kazan'ın 20'si keşkü zikir. Ordağa Bayezid Bistami yavliye geldi. Batayak men oradan alıştadı, karalık sılıp tüsürdü. Olu Allah özünün bar ekenin esimde bile salak mağın bildirdi. Anımdan adal sötüştü, meni jetir bolsa da aldan tamaktandırdı. Bala kezinden tılsımdı tüsünüp adamdarga jardin berumen boldum. Önügeli ulağat ustazlardan ders aldım. Paygamber urpağından tikeli tärbiye aldım. Bilistin özü mağan namaz okuma jağday jasap mäcbur boldu. Bul da bolsa Allah'ın mağan bergen en ülken süyü bolatın. Ata жолдуктар башкаларга караганда жиги-жиги ораза устайды. Аштык хикметке жетилейди. Ораза устасаң, хикмет жаңбырынын астында каласың. Ораза менен Аллага тагыда жакындай түшөсүң. Нәпсини оңайлык менен жеңе алмайсың. Онун белин ораза менен зикир сындырады. Ошо экени сенде болсо, сен нәпсиңди ауздуктай баштайсың. Оразан турак түрдө ар аптада айдын туу толбуна байланыш устасаң, жеңиш сеники. Нәпси жеңилсе, шайтан дәл сирейт деп кетті Баязит Бестами Яулия. Аның 20-сы күнгі кешкі ақшамыз екеннен келген хабарды жарлаймыз аған. Бисмиллахир рахманир рахим. Дивани хикметтегі жағдайлар қайталанады деген ақпарат келді. Орыстардың ба, әлде христиандардың ба бірнандай тақтай жазуын көрсетті. Сол христиандардың құпия жазуының сыры басқа қырынан ашылады деген ақпарат келді. Жасырын әлі беймәлім болған. Жағы. Әне біздің білмейтін нәрсе көп қой сонда құпия жазулардың. Сосын Ишайя пайғамбарға жалғану болады. Теңіз сулар тартылып буға айналып, жер беті тұрғындарының тағдыры қайта жазылады. Сосын мынандай түсінік келді. Теңізден үлес Раббылық білім деп. Яғни Құдай өзі біледі қандай қалай ғып жазатын ба тағдырды солай деп түсіндім. Сосын 99 күнде бір есік ашылады, немесе қақпа ашылады. Сонымен қоса түрлі сынақтарға жол ашылады. Басқа сынақтар қайталанады. Русин мына көп мына құқты жалпы құпияларын, мына құпия жазбалардың, таңбалардың сырларын ашу тағы да осындай біздің білмейтін қасиеттің қырсырлары соның кезінде ауылдың қасына жинаған. Ауылдың қасында осы қазіргі осы керінші бәрінші Diğerlerin gözlerince kerimet bölgelerin bir, bas evlisin kahpanına tüken, birinci ana meyin beyim şeyimden basıp, baslarına kopyanı Allah Ta'ala berdi. Son aşığı kazı gülse gizde, olar, muna osunday tağı alıp ben osun ustağın gizde, köp kopyanı sırlar da aşılar etin etti. Muna bizden piramidada kopyalar jazularda, tangılarda oğu qalılar etin etti, basqa da xabar aldır oğu qalılar etin etti. Olar da, sonra olar da evlisin kahpanına sürtti, yendi senderin aralarından, kazı osun dayında batır, bırak senderin aralarında əli Осы көбісің біреуіңнің күйеуің кедергі болатыр. Осыны ана әбілесі сол күйеуің арқылы шамал жинаған қуаттарыңды күйеулеріңе беріп қоясыңдар арасында. Біреулеріңді әлі өздеріңдегі ана мен деген нәрсені жеңе алмай жатсыңдар мінекей. Меңгеруге қанша бір тақуалық киім ұстаумен мен деген нәрсеге қарсы тұра алмай жатсыңдар әлі соны. Қалай да қақпанға түсіп қаласыңдар. Сосын біреулерің білімнің кәдімгі шәл нәрсе болса ол палай деп жазылған пәлен деп пәлен деп айтқан дейді бірақ алла тағала сол білімнің бәрін өзгертеді деген ол ақылға сыймайды да қазіргі медицина бәрі өзгереді бұрынғы медицинаның бәрі жарамайды адам осында келіп тұр ғой қазір енді медицина әбден таяқ жеді қарапайым ғана мынау коронавирус мынау дертті соны не қыла алмай жатыр тағы россияда басталды мінекей бірақ сонда да біздің әсіресе біздің басшыларымыз
Tokayıp'tan bastap jertteп атырмыз. Біз соң қалайда осыны жеңеміз деп атырмыз. Оның бәрі өтірік нәрсе. Мына құпия сырлар осыдан басталады мінекей. Қайттан жаңадан ілімді де, білімді жаңартып ал енді. Кеңістікте кереге көз болды, екі жағындағы бұрыш бұлай бітіп жалғасып тұрды. Сосын бұрақта үстіндегі үстіге жоғарылады, астыңғы бұлай ажағанда екі үш бұрыш осылай болады екен. Сосын және осындай болды. Сосын мынадай таңба болды, үстінде жарқыраған осындай нұр пайда болды, астында мешіт болды. Екі жағы ақ нұр пайда болды. Мешіттің үстіндегі нұр осындай немен деген ұйқыс болып қалады, көкпен осылай жалғанып тұрады. Мешіттер солай болу керек негізі. Қазір мешіттер емес енді. Жалаңаяқ, жалаң басып намаз оқиды. Сосын мынандай бір көрінді. Мына жағындағысы мынандай бір созылмалы андай не сияқты қозғалып тұрады екен. Сосын біресе былай төмен түседі екен, жоғары түсіп, одан кейін қабырғасына жабысып қалады екен, осындай болады екен және де. Сосын және де осындай күмбез сияқты болып қабаттасып тұрды. Осындай болды. Осының бәріне мына жайнамаздарда кездеседі. Мына жайнамаздар кезінде көрген ғой. Қазір бірақ енді біздің мақсатымыз енді бұларға ат қою керек, өлшемін білу табу керек, соған енді келеміз. Ал бағила. Бүгін өтеп ата, қайназар ата, сарбай атаның белгілерімен қара бауыр қасқалдақ, қасық қаның қалғанша күресіп өтерсің ел үшін деп салды. Сосын Қайрат Рысқұлбеков келді. Желтоқсан оқиғасында біз құрбаны болдық ібілістің деп көбісі қыршын кетті, өмірлеріне балта шабылды, оған кінәлі өзіміз болдық. Қара күштің жетегіне беріліп кеттік, ақылға салмадық деп. Сол құрбан ата жолдықтар біз үшін құрбан шалса, жүрегіміз жүгіміз жеңілдерлер меді деп солай салды. Осы туралы мына желтоқсан дегенде мен кезінде көп неге мынау желтоқсан деген бұл ұлт азаттық көтеріліс емес, ол болған жоқ. Бұл тек мына қара күштің күшіменен кетіп қалды осындай жағдайға түсті деп. Бұл бізді қазақтың мына ең діншілденуінің бір шешегі болды. Жастарды арандаттық дегенде соғымен бәрі жауылады. Мінекей қазір Қайрат Рысқұлбековтің әруағын өзі айтып отыр. Біз сол қара күштің құрбаны болдық деп отыр. Енді бұдан артық не? Демек біз жиналып осыған мына желтоқсан құрбандарына сол оған біз енді құрбандық шалуымыз керек. Дұрыс. Сосын білмедім, біле алмадым, білімсіздіктің тұңғиығына түскен қараңғылықтан тереңіне шыға алмай жарыққа қаншама жандар жүр қапаста деп салды. Сосын жаңа азан шақырып атқан кезде мынандай үш бұрыштардың төртеуі былай тоғысқан кезде мынандай шексіздіктің белгісі шықты да, соны зікірде салып отыр. Төрт қуат, төрт қасиет теңесіп түйіскенде ғылымның шексіздігі ашылады деп. Төрт қуат, төрт қасиет. Дұрыс, оның да таңбаларын оған кейін осының бәріміз өрнектерден қайттан бейнелейміз. Оның бәрінде нағылмары бар. Ша бұзырық ата келді. Сосын ша бұзырық ата. Ша бұзырық. Былай түсті, аруақ қаһары түсті деді, жеті қарамал құрбандық шалып, жеті зікірші зікір оқыса, сыр дарияның суы көтеріле ме, келе ме, сондай бір жақсы қабылады. Дұрыс, мына енді осы хабарды елге тарату керек. Жеті құрбандық, жеті өңірден, жеті қарамалға, ол енді біз халықтан жинату керек, тиындан болса да. Мен кезінде ана Қытайдың қазақ бауырлар айтты ма, сендер 50 теңгеден жинаңдаршы, қалған біз қосайық деп, бірақ соны шыға алмадық қой. Сол кезде мына Қытай жеңілдетуге болатын еді да, Құдай жазасын береді деп. Бірақ оны істетпеді, әлі сонымен күресіп жатыр. Біз ана Америкаға апарамызда, Америка Қытай жеңіп қойды, Америкамен екеуі де құлайын деп тұр енді. Екеуі де Американы да, Қытайды да су басады, сосын кімнен көретін? Сондықтан қазір осыны кезіріп қалу керек, халыққа да осы мінекей дарияның суын көтеруге болады. Құдайдың барлығын дәлелдейміз. Осы не дата жолына жан жақтан ұйымдастыруға тапсыру керек. Ал бисмиллахир рахманир рахим.
Akşam zikirinde Ağıl Orda'a gelip Alas'ta bir emşip asaldı. Ağ batasın, bak batasın moyunga ak moyşak kup öldü. Atal jolda adal kizmet et, atkarıp sawapka keneliñder, basıma kelip jatkan keruenge razı emespin. Ata jol kiyim kağıdası mülde jok, şalbar kıska etek şırakşılarga aytıp halık tertipke keltirsin. Nurga bölünbe ketip jatır. Akparat jüyede habarlandır. Aytudan jalıkpandır. Akkusun karlarga sınak tüsüp jatır. Tüsünüp jatkan jok. Bataları aruaktın kabıl bolıp jatkan jok. Tüsü sosun körünüs kördüm. Äulie atalar, analar kötürlüp jatır. Bastar kötürlüp jatır. Köp kötürletin jastar. Köp äli äulieler var kötürletin dep tüsü. Енді дұрыс енді оның ақшында қағида сақталған жоқ қайтан ластабады. Осыны ақ түсінгенмен де бәрі біздер мына сол көбісі бұл неге түсінбейді? Себебі ата жолына баста келгендердің бәрі жамандықтан келді, қыспақтан келді бәрі. Сосын қыспақтан келгеннен кейін, сонан құтылғаннан кейін олар өлшем түрлі сол ғана мына қиындық дейді. Сосын қазір мына жай менен бұла ескерту әртүрлі оның арабының белгілері ғой. Оған онша мүсетіп тайды. Оны сынақ болады дейді. Үйреніп алған ғой енді. Өзі де құдай қарап дейді де жүре береді. Көбісі осындай сынақ түсі бар, баласынан басқадан әйтеуір. Бірақ сонда да ол бұрынғы әдетіне бар. Ол алға жылжушын берген. Вот енді өздері ол енді тағы түсінбейтін себебі тақуа жоқ. Тақуа жоқ болғаннан кейін үзіледі. Барлық кілт сонда тұр. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Терінің бағасы көтеріледі дейді. Шетелден көп тапсырыс келеді дейді, сұраныс болады дейді. Сосын бізде Қазақстанда тігін фабрикалар тағы ашылады дейді, есіктер ашылады дейді, бүкіл Қазақ жерінде дейді. Сосын есіктер жоғалады жер бетінен дейді. Сосын шыны шығаратын завод ашылады дейді. Сосын өзенде қатты толқын болады қой, сонда жағалауға бір не шығады екен. Оны не балыққа жатқыздыра алмайсың, не несіне жатқыза алмайсың, бір құбжықсақ бірдеме шығады дейді жағалауда. Жәндік. Иә, сондай жәндік шығады дейді. Осы болды. Жақсы, неге болды? Бұл да бір жақсы хабар, қабыл болсын. Бүгін қазанның 21-і таңғы зікір. Ордаға Жазылбек Қуанышбаев ата келді, қамшысымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Қазақ халқының негізігі кәсібі төрт түлік мал болатын. Малдың өзін жер жағдайына қарай баппен бағатын. Қыстың ішіп жемінде мал базарына апарып сатып керек жарағын қамдап алатын. Бой жеткен қыздары мен келін кепшіктің айына тарағына дейін сол малдың есебінен түгелденетін. Төрт түлік мал қазақты өрге сүйреді. Менің бақытыма атам баққан қой несібесі бұйырды. Мал бағы оңай емес, оған да шыдамдылық, сүйіспеншілік, маңдай термен адал еңбек керек. Егер бұлардың бірі сенде болмаса, еткен еңбегін зая кетті дей бер. Атақ пен дәреже сый құрмет келе бастағанда адам сол малдың бәрін өзімдік деген көзқараспен бағады екен. Жеке басыңды ойлаудан да қалып, сол малыңды уайымдайсың. Сөйтіп қыстан аман шығып, көктемде төліңді санай бастайсың. Қой туралы Құранда да жазылған. Алла Тағаланың осы берген несібесінен айырылма қазағым деп кетті Жазылбек Қуанышбаев ата.